Еліміздегі маңызды саяси науқанның жұмысы қыза түсті. Соңғы мәліметтер бойынша сайлаушылардың 64% дауыс беріп үлгерген. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлімдеді. Ауыл әкімдерінің сайлау барысы жайлы баспасөз мәслихатынан тілші материалы. Бүгін өңірде 44 ауыл әкімі жаңадан сайланады. Соңғы ақпарат бойынша 33873 адам өз таңдауын жасап үлгеріпті. Ол жалпы сайлаушылардың 64% құрайды. Облыста 126 сайлау учаскесі қызмет етіп тұр. Саяси науқанды үміткерлердің сенімді өкілдері мен бақылаушылар, сондай-ақ қоғамдық бірлестік мүшелері жіті назарда ұстауда. Енді 126 учаскеде қазір 116 сенімді кісілері үміткерлерді 111 бақылаушылары саяси партиялардан и 224 бақылаушылар қоғамдық бірлестіктердің ішіне кіретіндері олар Қайсар партия емес бақылау орталығы, Денсаулт, Намыс и Ауған соғыстың ардагерлерімен Елдегі епид жағдайды өршітпеу үшін саяси науқанға қатаң талаптар қойылды. Ковид инфекциясын өршітпеу мақсатында әлеуметтік қашықтық сақталып, антисептиктер қойылды, бірреттік маскалар таратылуда. Сайлау өтетін ғимараттарға дезинфекция жүргізілді. Сайлау комиссияларының мүшелері сайлау учаскесіне вакцинация паспорты болса ғана кіргізіледі. Медициналық қарсы көрсетілімдері барларда коронавирустық инфекцияға тесттің теріс нәтижесін ұсынуы керек. Және ол міндетті түрде 3 күннен аспауы қажет. Сондай-ақ сенімді өкілдерге, бақылаушыларға, бақ өкілдеріне қойылатын талаптарды осындай. Сондай-ақ кешеден бастап полиция департаментінің жеке құрамы күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Қоғамдық тәртіпті бақылау үшін қосымша жедел тергеу топтары құрылды. Қазірше таңертеңнен бастап көше және басқа да қоғамдық орындарда 1000-нан астам жеке құрам қызмет жасайды. Соның ішінде 252 адам дәл сайлау өтетін орындардың қастарында. Қазіргі уақытқа бізге жедел жағдай тұрақты. Ешқандай уақиға сайлау орындарына және басқаларда да тіркелген жоқ. Бүгінде облыста сайлау учаскелерінде жағдай тыныш, қоғамдық тәртіптің де санитарлық талаптардың да бұзылу фактілері тіркелген жоқ. Гүлсара Маликова.